Сәлеметсіңдер ме, балалар? Екінші бөлім – желілер және қауіпсіздік. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – компьютерлік желі және олардың жүктелуі. Мәліметтер мен ресурстарды ортақ пайдалану үшін компьютер желіге қосылу керек. Бүгін біз сабақта компьютерлік желі түрлерін топтастыруды үйренеміз. Компьютерлік желі бір кабельмен екі компьютер жалғанған желі қарапайым желі деп аталса, ал бірнеше компьютерді жалғанған желі күрделі желі деп аталады. Сондықтан желілер жергілікті және ауқымды болып бөлінеді. Компьютерлік желі бұл компьютер арқылы ақпараттарды жіберу арналарымен байланысқан жүйе. Телекоммуникация ғаламдық желі арқылы ақпараттармен алмасу жүйесі. Компьютерлік желілер масштабы бойынша, компьютер жұмысын желіде ұйымдастыру типі бойынша, топологиясы бойынша, ақпаратты тарату ортасы бойынша жіктеледі. Әрқайсына жекелеме тоқталамыз. Компьютерлік желілер масштабы бойынша жергілікті, аймақтық, ауқымды болып бөлінеді. Бір ғимарат немесе бір кәсіпорын ішінде шағын топтардың өзара байланысқан құралдармен жұмыс істеуін жергілікті желі деп аталады. Аймақтық желілер бұл аудан, қала немесе мемлекет ішіндегі бір тектес мекемелер компьютерлерін біріктіретін жүйе. Ауқымды желі бір-бірінен үлкен арақашықтықта орналасқан жергілікті желілердің бірігуі. Ең көп тараған желі интернет болып табылады. Компьютер жұмысын желіде ұйымдастыру. Компьютер жұмысын желіде ұйымдастырудың түрлі әдістері бар. Оның ішінде компьютерлік желілердің екі негізгі типін қарастыруға болады. Бір рангілік желі және серверге негізделген желі. Сервер – арнайы программалық жабдықтамасы бар қуатты компьютер. Сервер түрлеріне файл сервер, принтер сервер, қолданбалар сервері, пошталық сервер, факс сервер, коммуникациялық серверлер, каталогтар қызметінің сервері және тағы басқасы жатады. Компьютер – сервер. Көптеген пайдаланушылар арасындағы қорларды ортақ компьютер арқылы бір арнаға үйлестіру. Желіге тұрақты қосылмаған компьютерді клиент немесе абонент деп атайды. Компьютерлерді желіге қосу үшін түрлі құрылғыларды қолдануға болады. Атап айтқанда, компьютер, ұялы телефон, концентратор, коммутатор, маршрутизатор және енгізудің сымсыз нүктелері. Енді балалар, компьютерлік желілер топологиясы. Компьютерлік желілер топологиясы екіге бөлінеді. Толық емес байланыс болып және толық байланыс болып. Толық емес байланыс топологиясына шина тәрізді, жұлдыз тәрізді, сақина тәрізді, аралас бұтақтар тәрізді топологиялар жатады. А толық байланысқа ұялы байланыс жатады. Жұлдыз тәрізді топология, шина тәрізді топологиямен танысайық. Сақина тәрізді топология, ұялы байланыс топологиясы. Иерархиялық жұлдызша топологиясы. Енді балалар, бүгінгі өткен тақырыбымыз бойынша тапсырма орындайық. Білу және түсіну деңгейі бойынша бақылау сұрақтары. Масштаб бойынша желі қалай жіктеледі? Бір рангілік желінің серверден қандай ерекшелігі бар? Масштаб бойынша желі қалай жіктеледі, балалар? Ойланайықшы. Әрине балалар, жауабы жергілікті, аймақтық, ауқымды болып жіктеледі. Екінші сұрақ, бір рангілік желінің серверден қандай ерекшелігі бар? Бұл сұраққа іздену жұмысын жасауымыз керек. Бір рангілік желінің серверден қандай ерекшелігі бар? Сұрағына жауап. Бөлінген сервері жоқ, компьютерлік желілер бір рангілік деп аталады.
Мұнда әр компьютер сервер ретінде де, клиент ретінде де жұмыс атқарады. Бір рангілік желі, бір келкі басқару орталығы жоқ желі. Және бір келкі белгендерді сақтау құрылғылары жоқ желі. Бір рангілі локальды желіде барлық компьютерлер тең құқылы. Енді балы, қолдану деңгейі бойынша сұлбаны толтырыңдар. Компьютерлік желі түрлері екіге бөлінеді. Осы сұлбаны толтырамыз. Қолдану деңгейі бойынша сұлбаның жауабы. Компьютерлік желі түрлері екіге бөлінеді. Жергілікті желі боп, және ауқымды желі боп. Жергілікті желі бұл бір ғимарат немесе бір кәсіпорын ішіндегі шағын топтардың өзара байланысқан құралдармен жұмыс істеуін қамтамасыз етеді. Ауқымды желі бұл бір-бірінен үлкен арақашықта орналасқан жергілікті желілердің бірігуі. Ең көп тараған ауқымды желі ол интернет болып табылады. Тамаша балалар. Енді балалар жинақтау деңгейі бойынша тапсырма. Бұл тапсырманы орындап, әр оқушы өзінің мұғаліміне жіберу қажет. Өздерің оқитын мектеп үшін корпоративтік желінің жобасын жасаңдар. Мектептегі корпоративтік желінің негізгі элементтері орналасатын орындарды анықтап, сұлбасын сызыңдар. Ізденіп, осы жинақтау деңгейін тапсырмасын орындаңдар. Енді балалар, бүгінгі сабағымызға кері байланыңыз. Бүгінгі сабақ, егер де сендерге көңілді және қызықты болса, онда күлімдеген смайлик. Егер де көңілсіз, қызықсыз болса, онда көңілсіз смайлик. Тақырыпты егер де толықтай түсінсеңдер, онда леп белгісін қойып, егер де сұрақтарың болса, сұрақ белгісін қойып, сабақта берілген тапсырмаларды толықтай орындасаңдар, онда бас бармақты, және осы тақырып бойынша жаңа мағлұматтар алсаңдар, екі бас бармақты қойып жіберсеңдер болады. Рахмет, балалар! Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы – компьютерлік желі. Осы тақырып аясында компьютерлік желілер міндеттері тақырыбында BlimLand сайтында сілтемелер. Мына сілтемелерді пайдаланып, қосымша ақпарат алуларыңа болады. Назарларыңа рахмет! Бүгінгі сабағымыз осымен аяқталды. Сау болыңдар!